Қарағандыдағы белгісіз зиянкестік топ 16 қабаттық жаңа орталықтың бірінде күндіз барлық жылу радиаторларын шешіп алып кеткен. Полиция қылмыстық іс қозғады, бірақ содан кейін бұл батареяларды ешкімді кеместеп істі тоқтатып тастады. Қалай болғаны жайлы сюжеттен көріңіздер. Вот, пожалуйста, по всем этажам вот так вот на лестничной площадке были сняты радиаторы отопления. Бауыржан Момышылы 26-да үш үйінің салынғанына көп уақыт болмаған. Енді подъездердің бірінде баспалдақ бойында батареялар жоқ. 19 наурызда таңертеңгі 10 кезінде бақылау камераларына екі белгісіз адам түскен. Олар радиаторларды шешіп алған. 19 наурыз күні бізде осындай жағдай болды. Батареямызды ұрлап кетті. 13 этаждан, каждый этаждарында батарееларымыз жоқ. Екі жаңағы ер адам келіп, мас, яғни бүкіл батареямызды ұрлап, біз милицияға да бердік, бірақ милиция ешқандай жаңағы, қалай айтсам, қозғалмай отыр істі. Себебі батарея ешкімнің артына тіркелмеген деп, сондықтан міне осы жырымыз әлі бітпей жатыр. Тұрғындар бейне дәлелдердің барлығын жинап полицияға арыз жазуға бет алған. Қалай болғанда да 16 радиатордың тек үшеуі ғана қалды. Құқық қорғау органдары алдымен батареяларды жасырын ұрлау туралы қылмыстық іс қозғады. Сотқа дейінгі тергеу барысында олар өтініш берушіге радиаторлар тиесілі емес екенін анықтады. Сонымен қатар жеке пәтерлер кооперативі ортақ мүлік үшін материалдық жауапкершілік көтермейтінін айтты. Осыған сүйене отырып, мүлік тең болғандықтан полицейлер бұл қылмыстық істе қылмыс құрамы көрінбей және іс тоқтатылады деген қорытындыға келді. Менің ойымша, бұл полицияның әрекетсіздігі, себебі біз қолымызда тұрған дайын видеоматериалдың бәрін ұсындық. Онда барлығы кімнің шығарғаны, кімнің алғаны, барлығы көрсетілген. Әрі қарай енді қайда баруымыз керек? Прокуратураға жаздық, кімнің шығарғаны бейнеде көрініп тұр. Заңгердің айтуынша, тұрғындар процедуралық сәттерді сақтамаған, сондықтан түсініспеушілік туындап отыр. Өтініш бір тұрғыннан келіп түсті, ал мәселені шешу үшін кондоминиум объектісінің иелерінің атынан хабарласуға жет. Заявление от одной жительницы. Бір тұрғынның өтінішін қарау мүмкін емес, себебі батареялар жеке меншік болып табылмайды. Бұл жағдайда тұрғындар тек уәкілетті адамдармен келулер керек. Кез келген белсенді тұрғынның пәтер иелері кооперативінің өкілдері болуы мүмкін. Яғни мұндай адамды пәтер иелері жиналысының хаттамасымен таңдап, оған меншік иелерінің мүдделерін білдіруге уәкілеттік беру керек. Және соған сәйкес сол адам полицияға өз атынан емес, баршаның атынан арыз жазады. Біз полицияға хабарласқан болатынбыз, ал олардың жауабы осындай болды. Жылыту радиаторларын ұрлау фактысы полицияда тіркелген. Қазіргі уақытта кінәлі адамды және ұрланған мүліктің орналасқан жерін анықтау бойынша жедел іс-шаралар жүргізілуде. Қарағанды облысы полиция департаменті баспасөз қызметі. Диас Елемес, Зулхарна Есмахаев, Равиль Валеев, 5-ші арна.